Қайырлы таң, достар! Сіздермен бірге еліміздегі дәп-дәмді бағдарлама «Жүрек жалғайық» аспаздық шоу, және де мен Нұржан Асқарұлы. Достар, білесіздер, аптасына бір рет менің құрметті қонағым Жұлдыз ханым кеп сіздерге асы дайындап қана қоймай пайдалы кеңестер беретін. Алдыңғы бағдарламада сөз беріп, өзінің кішкентай қызы сүйкімді қызын алып, бізге бүгін тамаша кеңесін беріп, әнін айтып, қонаққа келем деген. Сол сөзіне тұрып, бүгін бізде құрметті қонақта Жұлдыз ханым және де кішкентай ғана сұлуымыз Айдана. Қош келдіңіздер! Сәлеметсіз бе, Нұржан. Сәлеметсіз бе, Нұржан аға. Сәлеметім, қалың қалай? Жақсы. Аяз атаға жаңа жылға дайындалып жатсың ба? Иә. Аяз атадан қандай сыйлық қаладың? Шаңғы. Шаңғы қаладың ба? Тамаша, енді бүгін Жұлдыз көңіл күйі қалай? Жақсы. Жаңа жылға дайындық қалай болып жатыр? Жаңа жылға енді дайындық, кейбір сыйлықтарды алып қойдық. Аяз атаның сыйлығын алып қойдық, дайындалып қойдық дейсің ғой. Дайындалып қойдық. Бүгін қандай ас дайындаймыз? Туыстарымызға сыйлықтарды алып қойдық. Бүгін біз ас емес, енді осы жаңа жылдық дастарханды безендіру үшін әдемі композиция дайындаймыз, шырша. Шырша. Осы кәдімгі өзіміздің жеміс-жидектерден. Жеміс-жидектерден шырша жасаймыз. Иә. Мына құрметті көрермендер, үйде ғана шыршаны қаламайсыздар, және дастарханда бір ортасында тамаша пайдалы витаминға толы шырша болады дейсіз ғой. Ол үшін бізге керек азық түліктер міне: алма, апельсин, мандарин, сосын жүзім, банан, киви және де сәбіз. Сәбіз бірақ ол не негізі болып тұрады шыршаның. Қас енді көресіз. Қазір көреміз. Олай болса, бастайық. Бастайық. Мен көмектесіп тұрайын, енді екеуіңізге ас бөлменің екі ханшайымы келіп отыр. Не алып берейін? Бір ыдыс, және де тіс тазалайтын таяқшаларды. Тамаша. Тіс тазалайтын таяқша, және де қандай ыдыс керек? Иә, осындай жарайды. Жеткілікті ма? Ал біз Айдана екеуміз әңгімеде тұрайық. Айдана, қай сыныпта оқисың? Үшінші А сыныпта. Үшінші А сыныпта оқисың. Сабағың қалай? Жақсы. Қандай сабақты жақсы көресің? Қандай пәнді? Музыка сабағында, әдебиетті оқу сабағында, тағы математика. Тағы да математика. Тамаша. Музыканы жақсы көресің, өлең айтатын, өлең айта білесің бе? Жа. Бізге бір арнап өлең айтып берші онда. Шарай. Алдыңғы бағдарламада анаң сені мақтады, менің қызым өлеңді жақсы айтады. Қонаққа келгенде құр қол келмейді, менің кішкентай қызым өлең айтты, тақпақ айтады деп. Бізге бір өлең айтып бересің бе? Қазақша өлең. Аха, қандай өлең айтасың? Мамасы көмектесіңіз? Қандай өлең айтасың? Әдемі. Әдемі? Айт, әдемі өлең. Күн сәулесі төгілгені әдемі, кемпір қосақ керілгені әдемі. Көк шалғында сыр салып жүргенде, көк көбелек көрінген әдемі. Көк шалғында сыр салып жүргенде, көк көбелек көрінген әдемі. Бұлбұл құстың сайрағаны әдемі, қозылақтың ойнағаны әдемі. Ақ боз атын ертеп мініп атамның, қойды өріске айдаған әдемі. Ақ боз атын ертеп мініп атамның, қойды өріске айдаған әдемі. Ақ ботаның үлкен көзі әдемі, әжеміздің күлген кезі әдемі. Бәрінен де жасқа толған бөпемнің, тәй-тәй басып жүрген кезі әдемі.
бәрінен де жасқа толған бөпемнің тәй-тәй басып жүрген кезі әдемі. Ай, тамаша, өнерің өркендесін, биік шыңдардан көрін айдына. Сенің өзі кішкентай бабаң бар, жақсы көресің бе сенің? Иә. Қатты жақсы көресің ғой? Иә. Қандай қылықтарын жақсы көресің? Қылықтар? Не істейді ол? Не істейді ол? Сенің үні? Ол? Не істейді бастан? Еңбекте? Да. Еңбекте бастады, иә. Әнінің аты кім? Амир. Амир. Амир қаншада? Амир алты айтам. Айға толды. Алты айға толады. Өскенде кім болғың келеді? Әнші, пианистка. Акробатикаға барады. Иә, акробатика. Акробат. Томаша, арманың адастырмасын, биік-биік белестерден үлкен сахнардан көрексе. Ал сен үйде мамаға ас дайындап көмектесесің бе? Қонақтар келсе, стол дайындап. Көмектесесің бе? Әмір, мен де отырам. Әмір, мен де отырасын. Ең бастысы, басты көмек сол. Әмірді ұстап, жұбатып отырады. Қарайсың. Жылайды содан кейін. Жылағанда не істейсің сен? Былай істеймін. Бе-бе-бе-бе-бе-бе. Жылауын қоя ма? Ол күледі маған. Күнде-күнде-күнде күледі маған. Аяз атаға хат жазасың ба? Мен оған сыйлық дайындадым. Қандай сыйлық дайындадым? Видео. Камера. Фортепианоға ойнаймын. Соны сен ойнағаның түсіріп қойдың ба? Жоқ, мам түсіреді уақыт болғанда. Айзатыға қашан хат жазамыз? Ертең жазамыз. Ертең жазамын. Ертең жазып, шыршаның астына қоямыз. Шырша жоқ. Мама сөйтіп алмады. Мама қоймады ма шыршаны? Жоқ, әлі қойған жоқпыз. Енді дайындаламыз дейсіз. Енді дайындаламыз. 1-2 күн қалғанда. Енді Жұлдыз ханым, өздеріңіз жаңа жылға қалай дайындаласыздар? Жаңа жылды қайда өткізгенді жақсы көресіздер? Кіммен жаңа жылға дастарханда қандай ыстық астар дайындайсыз? Жаңа жылды әрине үйде өткізгенді жақсы көреміз. Өзіміздің отбасымыздың отбасы арасында. Тағам болса, енді әрине бешбармақ біздің өзіміздің. Жоқ. Сосын, кейбір кезде күрке тауық жасаймыз ыстық асқа. Әртүрлі салаттар, және де тәтті тағамдарды, десерт. Тирамису. Иә, тирамису. Тирамису ма? Абизинал пеңіз, мен сізге көмектесейін, ашып. Біздің бір бағдарламада қонақтарымыз келіп, апельсинді қалай ашу керек екенін үйретіп кетті. Ең тиімді, ең ыңғайлысы, және де тез, және де қолмен ұстамайсыз, тазалыққа орай, бүйтіп пышақпен ыңғайлап аласыз. Одан кейін қасықпен сыртын бүйтіп ашысыздар. Жақсы болды, біз де үйреніп алдық. Енді жаңа жылда үйде дайындағанда бүйтіп ашысыздар. Қасықпен. Бағдарламаның арқасында келген қонақтармен талайды көп нәрселерді үйрендім. Біздің бағдарламаның қонағы болды. Өзіңіз жайлы пайдалы кеңес айтқыларыңыз келсе, жүрек жалғай айқұла хит.кз поштасына өзіңіз жайлы мәлімет жазыңыз. Немесе жүрек жалғай Инстаграм және ВКонтакте әлеуметтік желісіндегі парақшаларға тіркеліңіздер, пайдалы кеңестеріңіз қалдырыңыздар, пікірлеріңіз қалдырыңыздар. Мен сіздерді асыға күтемін. Ал біз асымызға дайындайық. Ал міне сәбізге осындай тазалайтын таяқшаларын кіргіземіз осылай. Ол сәбіз осы шыршамыздың негізі болады да. Таяқшалар бұтақтар сияқты. Енді мына өзіміздің жеміс жидектерін өстіп кесеміз де, таяқшаларға кіргіземіз. Тамаша. Сонда әдемі шырша болады. Шырша болады. Иә, әртүрлі өзіңіз қалай қалайсыз. Солайынан. Солайынан кіргізіп. Өздеріңіз жақсы көрінетін жеміс жидектеріңіз барлығын қойсаңыздар да болады. Дастарқандағы шырша. Мен саған көмектесейін. Иә, майдана. Біз шыршамызды ары қарай жасайық, құрметті көрермендер, сіздер бейне сюжетке назар аударыңыздар. Алмұрт тәтті болғанымен басқаларға қарағанда қанты аз жейміз. Оның иісі жұпар, пайдасы да мол. Құрамында А, Б, С, П дәрумендері, каротин мен органикалық қышқылдар бар. Ең бірінші алмұрт ағашы ежелгі Қытайдың Куньлун тауында өскен. Қытай халқы алмұртты үлкен махаббатпен ұзақ өмірдің символы деп қабылдайды. Ал ежелгі гректер алмұрттың ағашы биік болғандықтан оны құдайлар асы деп атаған. Алмұрт ас қорыту мен жүйке жүйесі, өкпе мен қан тамыры ауруларына ем бола алады. Мүрі достар, біз бүгін
анасы мен қызы бірігіп жаңа жылдық дастарханға сәнін келтіретін пайдалы витаминдерге толы шырша дайындап жатырмыз. Ол үшін барлық жеміс-жидектерді турап, жаңағы сәбіздің бойына салдық. Енді не істейміз? Біз тағы да мұны бізде тоңазытқышта осындай жемістер, жидектер болған, құлпынай, соларды жылытып, тоңазытқыштан шығарып, оны да қосып салып қойды. Иә, қосып салып қойды. Пайдасы да көп, және де әдемі көрінеді. Қызыл сияқты шырша ғой? Иә, шырша болып көрінеді. Мұны әр түрлі жерде шие бар. Дай мне тоже. Берші маған. Айдана, сен Аяз Атаны көрдің ба? Көрген жоқсың ба? Мектепте Аяз Ата жоқ па? Шын Аяз Ата. Аяз Атаны шын Аяз Атады көрмедім. Ал сен қандай Аяз Ата көрдің? Өтірік Аяз Атаны. Өтірік Аяз Ата көрдің ба? Неге өтірік Аяз Ата ол? Білмеймін. Ол шын шығар? Жоқ. Шын Аяз Ата келсе, ойна. Та? Аяз Атаға арнап тақпақ айтасың ба? Иә. Аяз Атаға сәлем айтпайсың ба? Иә. Немесе тағы да ән айтып бересің бе? Ризамын, ризамын деген ән. Мен тамаша ән. Ризамын, ризамын деп Аяз Атаның құрметіне. Ризамын деп. Осы. Айтасың ба? Ал, кеттік айдана. Бірге айтамыз. Бір шумағын и. Жоқ. Қайырмасын. Көп шумағы. Көп шумағын айтасың. Көп шумағы. Ал, кеттік, бастаймыз. Екеуміз. Аха, екеуміз бірге айтамыз, кел. Баста. Азатымның тарландарына ризамын мен, Дархандымның арландарына ризамын мен. Ризамын, ризамын, ризамын мен, ризамын, ризамын, ризамын мен, ризамын, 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 ризамын мен, ризамын мен. Бар жанда санарман рухы биік қандай, ел бағына жаралған жігіттер нардай. Әр парызы өттелген, көк байрағын көтерген, сердерінен таймай. Сынақтан ерткен беген, ұран еткен батыр бабасынды шаңқап дәттенмеген. Жанаямай қорғап дала, тұғалары биік таудан, ата жолын ұстап қалған, жылдыз болып көкте жанған. Азаделінің тарландарына ризамын мен, Дархандамның арландарына ризамын мен. Айбарларын көргенде сенім оты сөнбес, ризамын мен ерлерге намыстарын бермес. Ар жолынан жаңылмас ерліктері ғажап, ол ешімге бағынбас жүрегі азат. Кен келтің шыңдармен, дәл осында елдармен мақтанады қазақ. Тамаша. Мені мақтанатын қазақ жігіттеріне арнап ризам нәні Айданадан. Және де Аяз Атаға сәлем жолдық бөймейді. Аяз Ата көреді ертең. Ақша қарғады. Ақша қар бірге көреді. Бірге келеді. Шамыс я дайын болайын деп жатыр. Енді соңы оған тағы не қосамыз? Кішкене астына көрдіңіз бе, біз салат жапырақтарын қостық. Кішкене әрдеп. Керемет витаминдарға толы. Иә, шырша болды. Жай ғана емес, пайдалы шырша. Пайдалы шырша. Және де қалай желінетін, иә, шырша. Жеуге болады былай. Жеуге болатын шырша. Бірақ көпке шыдамайтын шырша. Иә. Өздеріңіз енді жаңа жылға қалай дайындалып жатсыздар? Біз Айданы мен не істедік? Достарды шақырып. Айдананы. Достарымды шақырып. Бөлмеңді не істедік? Бөлмеңді. Жаңа жылға? Жаңа жылға. Әрледік, иә? Әрледік. Не істедіңдер? Қағаздан қар жасадық. Қар жасадық. Айдана, сен жаңа жылға қандай киім киесің? Кім боп киініп барасың? Мен Малефисента киімін киемін. Ол деген кім? Онда қанаты, құстың қанаты сияқты бар, қанаты қоңыр. Мүйізі де бар, ол да қоңыр. Тағы да Малефисентада қызыл помадасы бар. Тағы да ол
магия жасап тұрмын. И тағы да... Сиқыр жасай. Сиқыр жасай. Тағы да о, Малефисенте да ұзын, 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 ұзын көйлек бар. Сен оны ертегіден көрдің ба? Кинодан көрдің ба? Кинодан. Кинодан көрдің ба? Ал біздің шыршамыз дайын болып қалған сияқты ғой. Шыршамыз дайын болды. Мен енді жейін. Енді жейміз оны, асықпа. Асықпа. Соңында бәріміз бірге бұл шыршаны жейміз. Ал шыршамыз енді дайын болды. Енді пайдалы кеңестерге көшеміз. Әрине, тек қана бір кішігірім жарнамадан кейін. Арнамызға жаңа қосылған көрермен болса, бұл еліміздегі дәп-дәмді бағдарлама «Жүрек жалғайық» аспаздық шоу. Бүгін біз ас бөлмеде тамаша дастарханның көркі болатын витаминға толы пайдалы шырша дайындадық. Енді кезек бізде пайдалы кеңестер. Жұлдыз ханымнан сіздердің құрметтеріңізге жаңа жылға ас бөлме ханшайымдарына арнайы пайдалы кеңестерін қабыл алыңыздар. Бүгін енді жаңа жылда өзіміздің дастарханымызды қалай безендіру, қалай әрлеу туралы кеңестер беремін. Жалпы жаңа жыл мерекесінде үйді безендіру, әрлеу бүкіл үйді өте маңызды, себепті осы үйді безендіргенде, әрлегенде сол жаңа жылға мерекесінің бір есін келтіріп тұрады. Жаңа жыл келе жатқан сезіндіреді, көңіл күйің өзі бір көтеріңкі. Көтеріңкі болады. Иә, және де әсіресе осы кішкентай балалары бар отбасылар, азаматтар көбінесе сол үй ішін безендіреді, шырша қояды, сосын шыршаның астына сыйлықтар дайындап қояды. Балалармен кішкентай балармен біз сияқты гирлянда, сондай әр түрлі композициялар жасап, қол өнер қағаздан, қол өнерді пайдаланып солай дайындалады. Бірін қолдан жасаймыз. Ал енді асханаға көшсек. Ал сол мысалы жаңа жылда сіз әр жыл сайын бір шығыс күнтізбесі бойынша бір жануардың жылы болады. Соған арнап сіз жыл сайын мысалы осы мерекеге арнайы дастарханды және майлықтарды ауыстырып тұруыңызға болады. Енді қаржатыңыз жетсе, шамаңыз жетсе, онда ол керемет болады. Ал енді мысалы ондай жағдай болмаса, онда арнайы бір жаңа жылға әр жыл сайын қоятын жақсы бір әдемі дастархан мен майлықтарды сатып алуға болады. Оны көбінесе классикалық осы жаңа жылға арналған түрлі түсті гаммада мысалы жаңа жылдың өзінің түстері болады. Мысалы қызыл гаммасында немесе ақ, күлгін, көк бірге жақсы көрінеді. Немесе сол қызыл, алтын, осындай алтын әдемі көрінеді. Тамаша бір жаңандай. Көңіл сыйлайтын, бір-біріне сәйкес келетін сол. Yeah, сол жаңа жылға сәйкес келетін, иә. Yeah. Сондай дастархан мен майлықтарды дайындап қоюға болады. Оны мысалы сатып алмайды, бір матаны сатып алып, жай тігіншіге апарып тіктіруге де болады. Қолдан жасап? Қолдан жасап. Я, мысалы, сізге бір мата ұнап қалса, соңында содан дастархан жасауға болады. Екеуіңізге де өзіңіз ақтығып аласыз. Ешкім де қайталанбайды. Сіздің үйіңізде ғана болады. Қайталанбайды, дұрыс айтасыз. Ал енді жаңа жылда міндетті түрде шырақ пайдаланғанымыз дұрыс болады. Сондықтан мен де бүгін міне шырақтарды алып келдім. Әрдайым алып келемін. Бірақ осы жаңа жылға арнағанда ол міндетті түрде болу керек. Себебі осы біздің бөлмеміз жартылай жарық болған. Осы мерекеге жаңа жылға сай болады. Сондай бір сыйқыр келтіреді. Бір аяз атаны күтіп отырғандай, осы аяз ата келіп қалады. Ертегі әлемі болады дейсіз ғой. Иә. Сондықтан жартылай қараңғы болған дұрыс болады. Және де осы біздің енді кейбір кезде кейбір адамдарда жағдай болмай қалса, қол жетімді өзіміздің қол астымызда бар заттарды пайдалана аламыз. Мысалы, шыршаның бұтақтарын далада жинап, дастарханға алып келіп, немесе бүршіктерін, шишка дейді ғой, соларды да алып келіп, әдемі әрлеп қоюға болады. Немесе, мысалы, қазір көп деген әр түрлі шыршаға арналған ойыншықтар сатылады, соларды да алып, бір композиция жасауға болады. Сондықтан мен де бүгін осындай
әдемі ойыншықтардың, шыршалардың ойыншықтарын алып, мысалы, мына өзіңіздің подсвечник дейді ғой, осыны әрлеуге болады мына жерлеріне. Сонда біздің әрдайым осындай подсвечнигіміз кейбір кезде жаңа жылдық. Иә, жаңа жылдық. Шырша сияқты. Шырша сияқты болып қалды. Бұның өзі бір керемет. Иә, жай осындай ойыншықтарды қоса салсаңыз. Болғаны. Болғаны, иә. Және де әртүрлі мынандай вазалар бар. Үйде әркімде де бар. Сондай мынандай емес, жай жалпақ вазалар болса да, оны да алып, жай ойыншықтармен. Бұлады менде айттайын. Айта ғой. Мұны ішіне сала беріңіз. Вазалардың ішіне ойыншықтарды қоюға болады. Гүлдерді. Сал ішіне ойыншықтарды. Және кәмпиттерді, алмаларды, апельсиндерді, банандарды. Салға болады. Тағы басқа мәселерді салға болады. Мұны осылай. Өзіміздің вазаларымызда мысалы жаңа жылдық вазалар болды, көрдіңіз бе? Осындай ойыншықтар. Жаңа жылдық көңіл сүй сыйлайтын вазаның өзіне қарап. Және де мысалы мынандай өзіміздің бокалдарымыз бар. Оны да әдемі былай аударып қойсаңыз. Және де үстіне осындай ойыншықты қойсаңыз болады. Бұның өзі бір керемет. Иә, бұның өзі де. Соны әр адамның композиция. Композиция я осылайдан қойып қойып. Мен қояйын. Иә, осылай қоямыз. Міне. Осыны да, мысалы, әр түрлі бокалдар болса, кейбір кезде бокалдарымыз сынып қалады да, сервизіміз толығымен болмайды да. Сонда түрлі-түрлі бокалдар қалып қояды. Сондай бокалдарды қойып, осындай ойыншық салып, мысалы, астына да ойыншық салуға болады. Сөйтіп, мысалы, сіздің үйізде үстенке болмаса, ваза болмаса, онда фужерлерді пайдаланып, осында ойыншықтарды қойуға болады. Өзіңіздің ойыңыз бен. Иә. Және де, енді, мысалы, қазір ғана сіз апельсинді тазаладыңыз. Оны да тастамай, мына сыртын қабығын, оны да пайдалануға болады. Кейін... Мысалы, мына жерде әр түрлі ойыншықтар жасап, немесе фломастермен салып қойсаңыз, бірдеңе жапсырып қойса. Сосын ішіне шырақ салсаңыз, арома ваза болып шығады. Тамаша. Пайдалы кеңес. Содан кейін былай билеуге болады. Ла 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 ла. Билеуге де болады. Иә, шырақтар билеуге де болады. Және де бүгін міне осындай әдемі майлық. Және де кішкентай жұлдыздар. Иә, жұлдыздар. Бұны біз тұра-тұра айдана. Ыдыстың үстіне қоямыз. Мысалы, осындай ойыншықтарды алып, қонақтарыңыз келсе, үстіп қойып-қойып, бұл сыйлық ретінде болады. Тоқта, мен бірдеңе ойладым. Бір жағынан сыйлық, көңіл. Бір жағынан сыйлық. Міне, әртүрлі майлығымызды қойып қояйық. Әдемі. Және де, міне, бүгін мен алып келдім, бізде осындай кішігірім аяз ата бар. Берші. Қойып қоюға болады. Ол менің аяз атам. Бұл Айдананың аяз атасы. Айдана ақшақыр. Ал енді осындай тағы бір шырақты қойып қоюға болады. Жай үстелдің үстіне осында үлкен шырақтарымыз болса. Сәндік үшін. Иә, сәндік үшін. Және де аяз атам бір кішкене алдыға қарай қойып қояды. Иә, мына жерде аяз атаның астында қар. Қарды қойып қоюға болады. Ну. Міне аяз ата. Аяз атаның сақалына да ұқсайды екен. Тұрады ма? Тұрмай жатыр ма? Тұру керек. Құлап кетеді ғой. Құламайды. Ал енді мысалы үйде тағы да шырша болмаса, осындай гирлянданы мысалы бір вазаның ішіне салып, осындай мысалы басқа ваза болса өздеріңізде. Былай қойып қоюға болады қазір. Бізге тоқ керек. Кері қарай береміз. Міне. Бұнда бір жанып тұратын шырша болады. Иә, жанып тұратын. Үстеліміздің үстіне жетеді ме? Қасына көтеріп қояйық. Міне.
Әдемі жанып тұр. Иә. Жалпы қолыңызда осы әр түрлі заттардан бір өзіңіздің фантазияңызды қоссаңыз, бір ерекше заттар жасауға болады. Ол үшін алмаларды да қолдануға болады. Бар затпен, иә. Мысалы, әр түрлі мата сатып алып, бантарды жасап, оны да жай бантик жасап, мысалы, ыдыстың үстіне қойсаң да әдемі болып тұрады. Осындай фужерлерді де пайдаланып, ойыншықтарды пайдаланып, немесе мысалы қағаздан жасауға болады. Тамаша. Біз жаңа жылға дайымыз, енді жаңа жыл келсе болды Аяз атасымен бірге. Ал енді мына шырақтарымызды жағып қояйық. Және де біздің витаминға толы пайдалы шыршамызды ортаға алғызайық. Иә, қазірін алып келейін. Бір. Біреуін жақтық. Жақпадық па? Міне жақтық. Екіншісі? Жақтық. Үшіншісін? Ең ортасы. Жақтық па? Төртіншісі? Және бесіншісі. Беске оқимын енді. Енді беске оқисың. Нанды жағып салуға болады. Нанды жағып қояйық. Алтыға оқы. Алтының өзі. Енді біздің жаңа жылдық дастарханымыз да дайын болды, пайдалы шыршамыз да дайын болды. Енді құрметті көрермендер, сіздер біздің шыршамыздың жасалу жолымен таныс болыңыздар. Жемістерден жасалған шырша. Бір дана алма, бір дана сәбіз, жүзім, екі дана киви, екі дана мандарин, екі дана апельсин, екі дана алма, екі дана банан қажет. Алманың ортасын алып тастап, ішіне сәбізді орналастырамыз. Барлық жемістерді таяқшалардан өткізіп, сәбізге кіргіземіз. Әдемі болсын деп, шырша түрінде әрлеп дастарханға ұсынамыз. Асыңыз дәмді болсын. Мені құрметті достар, біздің жаңа жылдық дастарханымызда дайын болды. Енді, Жұлдыз ханым, білесіз, біздің бағдарламаның дәстүрі келген қонақпен, дайын болған аспен, дастарханымен бір суретке түсіп, яғни селфи жасап, жүрек жалға инстаграм парақшасына жүктеу. Енді, бері қарай жақындап тұрайық, тамаша дастарханда осындай. Бәріміз сүйіп қаламыз ба? Иә, бері қарай қарайық. Керемет. Көп-көп рахмет. Енді осындай көңілде, осындай дастарханда рұқсат болса, көрермендерге жаңа жылдыға тілектеріңіз. Мамам бірінші бастасын. Ал осы қазір осы студияда бір ертегі сияқты, иә? Бір жаңа жыл болып қалған. Жаңа жыл. 1-2 сағаттан жаңа жыл болатын сияқты. Енді осы құрметті біздің көрермендерімізді, студияны, сізді Нұржан, өзіміздің жақындарымызды барлығында келе жатқан осы 2016 жылмен құттықтап қойғым келеді. Осы 2016 жыл бізге тек жақсылық алып келсін. Қазір енді айтып жатырық кризис деп. Содан аман есен өтейік. Осы 2016 жылы сол барлық кризис, барлық доллардың көтерілгені. Осының бәрі 2015-те қалсын. Бәріміз амандықта кездесейік. Барлықтарымызға зор денсаулық тілеймін. Бақыт және де қасыңыздағы осы жақындарымыз аман сау болып жүрсін. Тамаша. Ал Айдана, көрермендерге бір тілегіңді айт. Мен бүгінгі студиясымен бұл студия ертегі сияқты жаңа жылға мен тілеймін Аяз атаға, Ақшақарға және көрермендерге Нұржан ағаға, мамасына, әкесіне, барлық адамдарға бақыт ауырмасын, ақша көп болсын, олардың балалары жақсы оқысын, тағы да жұмысы қиын емес болсын. Қонақтарға олар ауырмасын, балалар да ауырмасын, Аяз ата да ауырмасын, ақша
тамаша қады. Тамаша. Ау, мен тілектеріңіз қабыл болсын. Сіздерді де жаңа жыл жарылқап, жақсы ниетте тілектеріңіз орындалсын. Міне достар, осымен біздің бағдарламамызда соңына жетті. Бірнеше күннен кейін 2016 жаңа жыл да келеді. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі бағдарламада кездескенше аман сау болыңыздар. Ал біз Жұлдыз ханым Айдана пайдалы шыршамыздан жүрек жалғайық.